Бүгінде елімізде барлық саланы сандық форматқа көшіру үрдісі белсенді жүруде. Осылайша ашықтық пен ақпараттың қолжетімдігін қамтамасыз ету ісі мақсат етіліп отыр. Бұл үрдіс білім саласын да айналып өтпейді әрине. Мәселен, оқу-ағарту министрлігінің мәліметінше, оқулықтардың 80% цифрлық форматқа көшірілген. Сандық форматтағы оқулықтарды сараптап, әзірлеуге 11 баспа атсалысқан. Бұндай форматтағы оқулықтар мен оқытуға арналған арнайы әдістемеде ұстаздар үшін дайындалыпты. Бұндай шара арқылы балаларға түсетін артық физикалық салмақтан арылту да көзделуде. Ал ата-аналар тарапы оқулықтың электронды нұсқасының да кері әсері бар дегенді айтады. Негізі қағаз жүзінде жақсы ғой. Қолға ұстап, көзбен көріп оқыған. Чем мынандай электронныйдан гөрі. Мен солай ойлаймын. Өз басым. Қағаз кітаппен оқыған баланың ана көріп оны оқығанда көзінде де қалады, миында да қалады. А компьютермен неткенде ол компьютер қазір бір жағынан балаға зиян, екінші жағынан сол компьютер қазір екінің бірі сол компьютерге үйреніп алды ғой. Меніңше кітап дұрыс секілді. Біз ауылда тұрамыз. Мына интернет ұстамайды. Майфай. И бір жағынан ол баланың несін құртады. Көзін құртады. Интернеттің жағдайы кемейді біздің ауылда. Электронный балалардың көзіне бәріне әсер етеді ғой. Өмір бойы кітаппен қағазбенен оқыған баланың миында да тез сақталынады. Ол өзі оқып өзі жазғаннан кейін оның өзінің миында ол көбірек сақталады деп ойлаймын. Әрине, қандай оқулық болмасын, ең алдымен оқушыға оңтайлы, оқуға жеңіл болмағы ләзім. Облыстық білім беру басқармасы қазіргі уақытта тек цифрлық сауаттылық пәні ғана толық сандық форматта. Өзге оқулықтар ата-ана мен оқушының таңдауында болатындығын айтады. Ағымдағы жылы қазақ мектептерінің екінші сынып оқушыларына арналған орыс тілі оқулықтары қағаз түрінде, бірінші екінші сыныпқа арналған электрондық оқулық түрінде ұсынылған цифрлық сауаттылық оқулықтары жаңартылды. Бүгінгі таңда барлық жетіспеген оқулықтар 100% сатып алынған. Қазіргі уақытта барлық білім беру ұйымдары оқушыларға бар оқулықтар берді, келіп түсетін оқулықтарды беру кестесі жасалды. Оқулықтар 25 тамызға дейін облыстың барлық білім беру ұйымдарына жеткізіледі. Жанасыл Серікбол, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат.